Сәлем, достар! Бізде Барбарнасына қош келдіңіздер! Сәлемен бірге достар, мен Айша, менің каналыма қош келдіңіздер! Достар, және бүгінгі менің видеом өте қызықты болады. Себебі бүгін менде влог. Бұл влогта мен қазір, то есть ертең, таңертең тұрып сабаққа барғаным жайлы, және де тағы да маған вроде бы ертең Балбірістен посылкаларым келу керек болған. Сол үшін ертең мен мектепті және де Балбірісті түсіретін боламын. Балбірісте мен бірнеше заттар заказ бергенмін. Өте қызықты болады деген үміттемін. Надеюсь, барлығы келеді ертең. Және де сол Балбірістің барлық заттарын көрсетіп, мектепте не болғанын жайлы айтамын. Сол үшін сіздерге осы видео ұнайды деген үміттемін. Міндетті түрде осы видео басылмастан бұрын менің каналыма тіркеліп лайк басып, міндетті түрде қоңырау шалын басуды ұмытпаңыздар. Олай болса, осымен мен видеомды бастаймын. Алты жерден екі біз бастаймыз. Кеттік! Бүгін бізде, достар, өте күшті погода болып тұр. Қатты суық та емес, қатты ыстық та емес. Сол үшін өте күшті. Қазір уже бізде 7-ден 5 кетіп жатыр. Примерно мен 7:30-да шығамын. Сол үшін 20 минуттан кейін уже шығамыз. Все, достар, мен шықтым. Қазір уже мектепке барамын. Сол үшін мектепте бір нәрсе түсіремін, давайте. Мы знаем. Короче, вот это самый лучший болен. А вот, ну, вот это самый лучший дорож. Спасибо. Достар. На будет телефон, а где девала театру? Какие много стим? Стидов. Мы 6 минут бегали, понимаешь? Снимаю свою любимую парня. На его же телефон. Достар, мен сабақтан келдім. Сразу қазір үй жұмысын жасайын деп жатырмын. Себебі мен уже үйдің бәрін жинап қойдым. Қазір енді почти бәрін болдым. Физикадан бізге үй жұмысын берген жоқ. Геометриядан берді. Мен оны жасап тастадым. Дүниесі тарихы үшін бірінші рет болайын деп жатыр. География менде конспект бар. Сол үшін ничего не надо. Енді маған істейтін соңғы сабақ бұл ағылшын ғана қалды. Қазір ағылшын істеп болғаннан кейін демаламын. Достар, маған прикиньте, қазір ғана Балбірістен заказдарым келді. Бұл негізі пол товар, себебі әлі негізі заттар бар, және ол заттардың көпсі келген жоқ, но қазір келгендерін сіздерге көрсетіп кетейін. Қазір, білмеймін, аржан алып келді мектептен, по пути бізде Балбірісті дәл қасымызда выдачасы, сол үшін аржан мектептен шыға салып сразу ала келді. Короче, бірінші зат ол осындай пачка, почему-то ашық. Нәскелер осындай. Бұл жерде бізде 3 штук. Мына жерде 1, 2, 3, 4. 4 пара нәске. 3 пачкатын. 12 нәске, короче, өздеріңіз көріп тұрғандай. 1, 2, 3, осындай 3 аппақ нәске. Мен білмеймін, мен ақтан басқа түсті нәскелерді кимеймін, тек қана ақ түсті нәскелерді кием. Себебі білмеймін неге, но маған қара түсті мен никогда нәске кимедім, даже кішкентай кезімде. Енді келесі екінші осындай бір зат. Бұл мамам Мұстафаға заказ берген. Негізі мен бір помада заказ берген, резинкалар заказ берген. Ну, ол заттар келмеді пока что. Өкінішке орай. Сол үшін келсем, мен сіздерге көрсетем. Прикол, қараңыздар. Бұл, короче, қолға киіп алады бір қалайда. Потом қолға алады да. Ну, Мұстафаның қолын бүйтіп істе қояды, короче. Потом осылай аузына салып жатады. Бұл резина. Сол үшін мына жері өте ыңғайлы. Қазір бұны жуып беретін боламыз. Мына жері ешқандай щеткалар. Сол үшін тісі қышса өте күшті. Помогает. Аузын салып, тынышталып жатады. Сол үшін менің ойымша бұл өте күшті покупка. Что за фигня? Осындай зат. Үшінші.
түртек тазалып кетті, прикиньте. Үшінші осындай, бұл вроде бы праймер, или вроде бы... Ну, короче, бұл или праймер, или андай не... Или помада. Но, скорее всего, праймер. Негізі, бұл праймерді мен естігенмін, то, что бұл праймер вообще жаман. Ну, не то, что жаман, а андай, оның оригинал... оригиналы, және оригинал емесі бар. Но мен вроде бы оригиналны заказырмын. Хороший, да? И ожиде отзывтар нокудам, отзывтар бәр күшті жазылан, типа, бұл оригинал, она мынау деп жазылан, сошын, типа, кожаны құртпайды деп. Негіз менің кожам, андай, басқа заттар, ну, ондай заттардан құртылмайды негізі. Сошын, оооо, офигеси, ой, че сказал? А че? А как крышку открывать? А, вот. Вот да? Потом джагат. Это как крем, только андай база под макияж. Менде, короче, менің базам, то есть праймером осындай болған, не прайм. Но бұл өзен көртуран бітіп қалды, прям вообще жоқ ішінде. Мен бүгін самый последний инсеп тастадым, сол үшін бұл бітті менде. И новый. Мен негізі прям қатты боянбайым, но все же міндетті түрде макияжды жақ. Жақпай тұрып, бетіңе міндетті түрде праймер, база, крем, любой сондай бір нәрсе жағу керек екенін білем. Сол үшін, хотя бы сол правиланы бұзбайын деп, мен тағы да осындай праймер заказ бердім. Негізі білем, то, что бұл, типа, оригинал еместер кожаны құртады дейді, анау-нау, но, вроде бы, мынау оригинал. Но қараңыздар кішкене, немного кринж. Давайте, көрейік енді. Он какого-то, не знаю, какой-то какашка на цвета. Думаю, да, ну, сэр, вроде как обычный крем сяхта. У меня какой-то праймер до этого был не очень скиллован. Но у меня потому что он, блин, манжарный деньги гемас, он дарал вам, и то биткалды сразу. Слушай, на ну куремс. Білмеймін, мен кожам негізі бұндай заттарға қатты құртылмайды. Мен кожам вообще құртылмайды енді шүкір-шүкір. Тағы да не тигізіп алсам, сөз тигізіп алсам, тағы да лучше өйтіп айтпай қояйын. Но, білмеймін, менде ондай проблемалар, прыгиш, акне, ондалармен шүкір проблема жоқ. Себебі қазір өте көп жас өспірімдерде осындай проблема, менде вроде бы жоқ. Вот, короче, осындай праймер маған надо. Кішкене бетке липет. Но не шипет, не болит. Ну, короче, осындай. Маған қатты надо негізі. Еще цвета прям тоже вытягиваем. Так, енді келесі. Бізде осындай соңғы зат. Бұл бізде... Стилустар. Короче, бұл стилустар негізімен үлкен прям ручка сияқты деп ойлаған. Но, но вообще прям какой-то кішкентай. Төрт пачка жүреді. Давайте мынандай, ладно, ашпай қойық. Давайте ағын ашып көрейік. Бізде енді өздеріңіз білетіндей, Фатима бізде тока-бока түсіріп бастап жүр. Бастап жүргенде уже сериалды баста кетті. Және де біз Apple Pencil алған жоқпыз, өйткені именно біз алған iPad-қа Apple Pencil болған жоқ. Ренде, оған негізі Apple Pencil бар оның, но именно біз алған жерде, то есть технодомда ол болған жоқ. Сондықтан да біз уже Фатимаға сол күні подарить еткіміз келген, и біз сата алмадық, короче. Еще ол деген, типа, он зарядтау керек екен, еще он Фатима, конечно же, өздеріңіз білетіндей, всегда оны жоғалып тастайды, тағы да бірнәрсе істейді, а оны прям кәдімгі дорогой зат. Қазір енді көреміз, қараңыздар. Ууу! Но прям жеп-жеңіл, ручкаға даже ұқсамайды. Ручка сияқты, но андай прям капец жеңіл. Тупак. Давайте көрек енді. Ой. Давайте только бока. Нандай. Прям өте жақсы. Өте жақсы берет негізі. Нандай. Нандай. Әжерде бізде біз
кеше ғана сериалды түсіргенбіз. Бүгін мен монтаждағанмын. Сондықтан да мен осындай. Бұл бізде «Нелюбимая дочь» 4-ші бөлім. Мен мына жерде обложкаға суретке түскенмін. Қараңыздар. Если что, достар, Красопетканың каналында мынау туралы барлығы бар, если что. Қараңыздар вообще. Кетіндерші болды, жабылындар, жабылындар, жабылындар. Өте күшті, прям, на жерде қараңыздар тоже. И прям өте легкі движениялармен наны бейтіп өзгертуге болады. На жерде төртеу, өздеріңіз көріп тұрғандай төрт пачка. Фиолетовый, розовый, қара және ақ. Сол үшін біз төртеуміз, наверное, бөліп аламыз, білмеймін, бірақ зачем. Поэтому, Мухаммеджан точно на карадушу на лан деген без аккадера. Я нечаянно его, Узнай, короче, пожалуйста, ставь лайк, поздно старше. Пожалуйста. Ты что, я? А что лучше неси? Ну ладно. А, был цвет кенго хаска. Короче, мне узнай, вытек что. Пенсил. Он хату надо. Ранде менде негізі әлі резинкалар бар, мен 4 резинка заказ бергем. Ақ, ну ақ емес, ну өздеріңіз көресіздер потом. Резинка, тинт, и тағы да бізде порошок келген жоқ, осы 3 товар әлі келген жоқ. Сол үшін біз сол 3 товарды күтетін боламыз, өйткені енді білмеймін. Достар, короче, мен сабақта енді келдім, бүгінше менің кешегі келмей қалған 3-4 посылка болған, солар келді, солардың ең қызықты осы екеуі, енді ең қызықтысы келмей қояйын. Ну енді менің заттарымның екеуі келді, короче. Тағы да бір порошок заказ бердім мамам. Ну енді это уже не важно. Қазір мен сізге көрсетемін. Бұл, короче, мынандай резинкалар. Мен біздің магазинде негізі сатқан бұрында, но қазір сатпай кетті. Бұлар еще прозрачный, өте әдемі, маған прозрачный ұнайды. Еще бұлар менің шашымды күшті ұстайды. Еще қолға бүйтіп тағы болады, ну енді өздеріңіз білесіздер ғой. Біреуін хотя бы сол осындай 4 резинка заказ бердім. Прозрачный, сол үшін маған қатты ұнады. Енді мен тағы да тинт заказ берген. Бұл тинт вообще модадан қалып кетті. Негізі модада болған, трендте болған. Но потом мен оны вовремя заказ беріп үлгермей қалдым. Потом енді заказ беріп отырмын. Почему ты не открываешь? О, білмен бұл тинт көпсінде болуы мүмкін, қаразар. Блин, такой кусок прям. Как это теперь взять? Тазер будет шик. Так что, надо тинт. 0,6 оттенок, да, себебі маған көп сайты 0,6 это самый лучший деп, сол үшін мен 0,6 алдым, қараңыздар. Қазір мен бояп көрейін. Өте күшті прям, я думала не очень болады деп, но прям такой күшті. Осындай екі затым келді. Ой.
Мен достар, мен видео аяқталды. Сіздерге осы видео ұнаса, міндетті түрде лайк бас. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Олай болса, келесі видеода кездескенше қош сау болыңыздар.